Былтыр 1 миллионға жуық қазақстандық Өзбекстанға сапарлаған. Отандастарымыздың ең көп саяхаттайтын елі де осы көршіміз болып отыр. Өйткені екі мемлекет арасында визасыз жүйе бар, әрі Ұлы Жібек жолы өткен мекен тарихи ескерткіштерге толы. Жалпы көрші ел билігі биылдан бастап шетелдегі елшілеріне тәулігіне 5 туристен тарту туралы талап қойған. Әріптесіміз Фариза Мұсақызы да Шығыс Маржаны Самарқандта, Бекзат Бұхараны және бас қаласы Ташкентті аралап келді. Екі мың жылдық тарихы бар Ташкент, Тянь-Шань тауының етегінде орын тепкен табиғатымен тарихи орталықтары жарасқан шахар. Археологиялық ескерткіштерге шығыстың дәмін ұсынатын базарларға толығала. Ұлы жүздің биі Төле бидің кесенесте осында орналасқан. Алдымен сол жерге барып, тағзым етуді жөн көрдік. Ташкенттегі ерекше ғимараттардың бірі Қалдырғаш би кесенесі. Өзбек тілінен аударғанда бұл қарлығаш би деген мағынаны білдіреді. Аңыздарға сүйенсек, бұл ғимарат Ұлы жүз биі Төле бидің атына қойылған екен. Ғимараттың өзгешелігі оның мына күмбезінде. Өйткені археологтардың пайымдауынша, үш бұрышты күмбез тек қана көшпенді халықтарға тән екен. Ташкентте жалпы Өзбекстанда әулілер жерленген қасиеті орындар өте көп. Қазақстандық туристер мұнда негізінде зиярат етуге келеді. Қаладан 15 шақырым жердегі Зеңгі бабаның кесенесінде көрдік. Мазарды кезінде Әмір Темір салдырып, құлыптасын 1420 жылы Мырза Ұлықбек орнатқан екен. Сұлулығын сол кездегі сәулет өнері келтіріп тұрған кешен көздің жауын алады. Бір аптадан бері Өзбекстанды аралап жүрміз. Италиядан топ болып келдік. Тарихи архитектуралық орындары өте әдемі, ауа райы да қолайлы. Ал қалалар арасында қатынайтын Афросиоп пойызы жедел, таза әрі ыңғайлы екен. Сол Афросиоппен тағылым тұнған Самарқандқа да сапарладық. Жүзден аса ұлт өкілін бір шаңырақ астына жинаған шаһарда 500 мың адам тұрады. Құндылықтары құнттай сақталған қалада қазақстандық туристерді де кездестірдік. Балғын Қазбанбетова Самарқанға арнайы келіпті. Әмір Темірдің мазолейіне бардық. Достарымыздың арқасында өте көп жерлерді аралап жатырмыз. Өте күшті әсер алып жатырмыз. Самарқандтағы турист көп келетін орындардың бірі Регистан алаңындамыз. Бұл жерде үш бірдей медресе орналасқан. Соның бірі мына менің оң жағымда орналасқан 15-ші ғасырда салынған Ұлықбек медресесі. Жалпы бұл орынға жылына 5 миллионнан астам қонақ келеді екен. Медресенің үшеуі де әртүрлі мезгілде тұрғызылып, өскелең ұрпаққа ата-баба мұрасы ретінде жеткізілген. Бұдан өзге Самарқандта әйгілі қолбасшы Әмір Темірдің жерленген жері, өзге де кесенелер мен мазарлар бар. Ұлы Жібек жолында қанат жайған қалалар талай шапқыншылықты көріп, қаншама соғыстың дәмін татты. Отқа оранып, оқ қашты, құлап, күйреді, бірақ қайта тұрды, құндылығын жоғалтпады. Осылайша миллиондаған турист тартатын әлемге әйгілі мекенге айналды. Фариза Мұсақызы, Мақсат Тастембеков, Қазақстан ұлттық арнасы, Өзбекстаннан.